Армысыздар, құрметті көрермен, Испания Қазақстанның Еуропадағы басты саяси серіктестерінің бірі және стратегиялық әріптестік туралы келісім шарт жасасқан екінші еуропалық ел. Биыл екі елдің дипломатиялық серіктестік құрғанына 25 жыл толды. Арнамыздан алыстамаңыздар. Испания мен Қазақстан арасындағы байланыс 1992 жылдан бері орнады. Араға 7 жыл салып, екі елде қос тараптың елшіліктері ашылды. Испания Қазақстанның Еуропадағы басты саяси серіктестерінің бірі. Қос елдің қарым-қатынасы мемлекет басшыларының деңгейінде де жақсы жолға қойылған. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Испанияға 8 рет сапармен барған. Сондай-ақ Испания королі 1-ші Хуан Карлос біздің елге ресми сапармен келді. Қазақстан мен Испания арасындағы тауар айналымы 2013 жылы 1,144 миллиард доллар болса, 2014 жылы бұл көрсеткіштің көлемі 2,174 миллиард долларға өскен еді. 2005 және 2015 жылдар аралығында Испаниядан Қазақстанға құйылған тікелей инвестиция 182 миллион долларды құрайды. Испания корольдігі мен Қазақстан арасында қарым-қатынас орнағанына 25 жылдың жүзі болды. Ежелгі Андалусия елімен тығыз қарым-қатынас жасау екі жаққа да маңызды. Қос тарап стратегиялық серіктестігін пәрменді дамытып келеді. 25 жылдың ішінде экономика, инвестиция, көлік, өнеркәсіп, энергетика, мәдениет салаларындағы және басқа да бағыттағы ынтымақтастыққа ерекше назар аударылды. Es difícil resumir 25 años en unas palabras. 25 жылдағы қарым-қатынасты бір ауыз сөзбен қысқартып айту мүмкін емес. Бастысы, екі халық бір-бірімен жеткілікті дәрежеде танысып үлгерді. Қазақстан біз үшін жаңа мемлекет болғанымен бірте-бірте халықаралық аренада өзін танытып жатыр. Және Испания халқы да Қазақстан туралы біраз мағлұмат біліп қалды. Бұның негізі болып, 2009 жылғы стратегиялық ынтымақтастық жөніндегі келісімді айталамыз. Испания бұндай келісімді кез келген мемлекетпен жүзеге асыра бермейді. Сонымен қатар, екі ел басшыларының бір-біріне бірнеше рет іс сапар жасауында үлкен көрсеткіш деп бағалаймыз. Әрі болашақта бұл қарым-қатынастар одан әрі дамып, Қазақстанның Испанияға және Испанияның Қазақстанға деген қызығушылығы арта береді деген сенімдемін. En un conocimiento mayor y en un intercambio también cultural mayor entre los dos países. Құрметті елші мырза, мынау бізбен кездесуге уақыт бөлгеніңізге сіздерге үлкен рахмет айтамын. Испания мен Қазақстанның арасына үлкен мынау дипломатиялық қарым-қатынасқа біз мән береміз. Өйткені біздің елбасымыз осы жылдардың ішінде, 24 жылдың ішінде 8 рет Испанияға барып қайтты. Испания королі біздің елге визитпен келді. Осы жылдардың ішінде Испанияның инвестициясы біздің Қазақстанға 182 миллион доллар болды. Ойлаймын, қазіргі уақытта Испания мен біздің елдің арасындағы стратегиялық договорымыз арман қарай даму керек, оған біз атсалысамыз деп ойлаймыз. Енді осы жағдайда біздің екі елдің арасындағы экономикалық саясат қарым-қатынасқа сіз қандай баға бере аласыз? Pues la pregunta ya incluye muchas de la respuesta. Жалпы Испания арқасында Қазақстанның халықаралық аренадағы бастамаларына қолдау көрсетіп келеді. Мәселен, біздің ел Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етуде Қазақстанның кандидатурасын қолдады. Оған қоса, жуырда Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүшесі ретіндегі қадамына да Испания демеу көрсетті. Екі елдің арасындағы экономикалық қатынастарға келетін болсақ, Испанияның Қазақстанда көптеген кәсіпорындары бар. Алдағы уақытта басқа да жобаларды жүзеге асырсақ деп ойлаймыз. Болашақта бұл қарым-қатынастарды әрі қарай дамытып, компаниялар санын ұлғайтсақ деген ниеттеміз. Қазақстанның кәсіпкерлері біздің мына Испаниямен қарым-қатынасқа үлкен мән береді. Содан кейін мынау былай қарағанда товар айналымы екі елдің арасында 2010 жылы 2,3 миллиард доллар болды. 2014 жылы 2,7 миллиард доллар. 2015 жылы 2,4 миллиард долларға түсіп қалды. Неге осы мынау соңғы жылы біздің мынау товар айналысымы
сондай төмендеп қалды. 47%-ға төмендеп қалды. Ол не үшін қандай нелер болады, себептер осы біздің мына товар айналысына қандай кедергілер болды? Profundamente pues no lo sabemos, estas son cosas. Қазақстанда бір қатар испандық компаниялар жұмыс атқаруда. Мысалы, Тальго пойызын шығару арқылы Астана мен Алматының арасындағы арақашықтықты 2 есеге қысқарттық. Қазақстандықтар уақыттарын үнемдеп жатыр. Мұнан да басқа темір жол желілерінде ашу жоспарлануда. Өкінішке орай, ол жөнінде біз біле бермейміз. Бұл испандық кәсіпорындардың Қазақстандағы жұмысына байланысты. Және өткен жылғы Қазақстанда орын алған доллар бағасының өсуіне де қатысты болса керек. Pero a lo mejor la diferencia tampoco fue tan grande, ¿no? Сіз жаңа айтып кеттіңіз, мынау Тальго компаниясы, Repsol компания, Максим компания, Индра осы Испанияның үлкен керемет компаниялары біздің елде жұмыс істеп жатыр. Ол рас. Тағы да қандай жаңа проекттер біздің Қазақстанға Испаниядан келеді деп сізден сұраймын. Bueno, realmente en este momento no tenemos conocimiento sobre. Болашақта испандық компаниялардың мұнда келу-келмеуі жөнінде әзірше ақпарат жоқ. Алайда испандық бизнес өкілдерінің Қазақстанға деген қызығушылығы мол. Әзіресе құрылыс, инженеринг салаларына келуді көздейді. Өйткені Испанияның осы салада тәжірибесі мол. Халықаралық конкурстарда жеңіп отырады. Мысалы, біздің компаниялар Панама каналын салуға қатысты. Қасиетті Меккедегі жоғары жылдамдықты пойыз жолдарын жүргізді. Қазақстанға келер болсақ, фармацевтика саласында өнім шығарып, оны кейбір ауруларға ем ретінде қолданатын испандық компаниялар бар. Como lo están en todo el mundo, como lo están en todo el mundo. Испания біздің елге өте маңызды елдердің бірі. Жаңа сіз айтып кеттіңіз фармацевтика. Фармацевтикаға 8%-на біздің импортымыз 8% келеді екен. Испаниядан бізге жаңа технологиялар келіп жатыр. Бізге мынау темір жолдың вагондары келіп жатыр. Моторлары келіп жатыр. Біз көп жағынан мынау Испанияның компанияларынан үйреніп жатырмыз. Ол бізге де пайдалы, сізге де пайдалы деп санаймыз. Бірақ сіз мынау енді қазір біздің елге былтыр шілде айында келдіңіз. Міне Қазақстанға жаңа келіп, міне 1 жылдан артық жұмыс істеп жатсыз. Сіздің мынау Қазақстан туралы көзқарасыңыз, бірде кіргенде қандай әсер алдыңыз біздің Қазақстаннан? Сондай пікірлеріңізді айтыңызшы. Pues fue una gran alegría, fue una impresión de gran felicidad, esa es la verdad, ¿no? Мен Қазақстанға алғаш келгенде қуандым. Себебі менің елші ретіндегі қызметім осы елден басталды және Орта Азияға да бірінші рет келіп отырмын. Бұған дейін 7 мемлекетте жұмыс атқарған едім. Ал жергілікті ұлттың ерекшелігін айтар болсам, қазақ халқындай жомарт та ақкөңіл халықты көрген емеспін. Және қазақтардың испандықтармен мәдени түрде ұқсастығы көп. Тағы қоса кетерім, испан тілі халықаралық дәрежеде 2-ші орында тұр. Ана тілі испан тілі болып табылатын 500 миллион халық бар және бұны қазақстандықтар өте бағалайды. Осы испан тілін мұнда көп оқытсақ деген ниетіміз бар. Осы аптада ұлттық музейде соғыс балалары атты көрме ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Бұл екі елдің арасындағы мәдени байланысты нығайтуға сеп болары сөзсіз. Para mostrar este aspecto de nuestra historia común a Kazajstán, ¿no? Мынау біздің екі елдің арасындағы дамытын жағдайлар көп. Мынау біздің Евразия университетінде Испания тілін оқытатын центр жасалды. Оны сіз білесіз. Содан кейін мынау 3 университетті біздің елдің 3 университеті Испания университеті жазды. Студенттерді Испанияға жіберіп, Испанияның студенттері біздің елге келетін жағдай. Сосын жаңа дұрыс айтып кеттір, осындай қиын кезең жағдайлар болды. Испанияның міне балалары біздің жаққа келді. Бірақ та осы мынау соғыстан кейін жаңа дұрыс айтып кеттір, осындай қиын кезең жағдайлар болды. Испанияның міне балыздың елдің 3 университеті жаққа келді. Бірақ та осы мынау соғылары біздің жаңа дұрыс айтып кеттір, осындай қиын кезең жағдайлар болды. Испанияның міне балыздың елдің 3 университеті жаққа келді. Бірақ та осы мынау соғыстан кейін лары біздің қиын кезең жаңа дұрыс айтып кеттір, осындай жағдайлар болды. Испанияның елдің 3 университеті жаққа келді. Испанияның міне мынау
соғыстан кейін олары біздің қиын кезең жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жағдайлар болды. Испан біздің елдің үш универ жаққа келді. Бұранияның міне бала мынау соғыстан кейін олары біздің қиын кезең жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жағдайлар болды. Испан біздің елдің үш универ жаққа келді. Бұранияның міне бала мынау соғыстан кейін соғылары біздің қиын кезең жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ жағдайлар болды. Испанияның міне бала мынау соғыстан кейін соғылары біздің қиын кезең жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ жағдайлар болды. Испанияның міне бала мынау соғыстан кейін олары біздің жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ жағдайлар болды. Испанияның міне бала соғыстан кейін олары біздің жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ жағдайлар болды. Испанияның міне бала қиын кезең жаққа келді. Соғыстан кейін олары біздің жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ мынау жағдайлар болды. Испания қиын кезең Испанияның міне бала соғыстан кейін олары біздің жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ мынау жағдайлар болды. Испания қиын кезең Испанияның міне бала соғыстан кейін олары біздің жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ мынау жағдайлар болды. Испания қиын кезең Испанияның міне бала соғыстан кейін олары біздің жаңа дұрыс айтып кеттір осындай біздің елдің үш универ мынау жағдайлар болды. Испания қиын кезең Испанияның міне бала жаққа келді. Соғыстан кейін олары біздің елдің үш универ жаңа дұрыс айтып кеттір осындай мынау жағдайлар болды. Испания жаққа келді. Бұранияның міне бала соғыстан кейін олары біздің елдің үш универ жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жағдайлар болды. Испания жаққа келді. Мынаулары біздің соғыстан кейін біздің елдің үш универ Бұранияның міне бала жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жаққа келді. Жағдайлар болды. Испаниялары біздің соғыстан кейін біздің елдің үш универ міне бала жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жаққа келді. Мынау жағдайлар болды. Испаниялары біздің соғыстан кейін қиын кезең біздің елдің үш универ жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жаққа келді. Мынау жағдайлар болды. Испаниялары біздің соғыстан кейін Испанияның міне бала біздің елдің үш универ жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жаққа келді. Қиын кезең мынау жағдайлар болды. Испания соғыстан кейін Испанияның міне бала біздің елдің үш универ жаңа дұрыс айтып кеттір осындай жаққа келді. Қиын кезең мынау жағдайлар болды. Испания соғыстан кейін Испанияның міне бала біздің елдің үш универ жаңа дұрыс айтып кеттір осындай олары біздің жаққа келді. Мынау қиын кезең жағдайлар болды. Испания соғыстан кейін біздің елдің үш универ